Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Елбасы қоры биыл үшінші рет өтетін дәстүрлі алтын тобылғы әдебиет байқауына өтінімдерді қабылдау басталғалы туралы хабарлайды. Байқауға еліміздің 18 бен 35 жас аралығындағы жас дарындар қатыса алады және бұдан бұрын еш жерде жарияланбаған туындылар ғана қабылданады. Алтын тобылғы сыйлығы үздік проза, үздік поэзия, үздік драматургия, үздік балаларға арналған шығарма сияқты 4 номинация бойынша тағайындалған. Әрбір номинацияның жеңімпазына 1 миллион теңге сыйақы беріледі. Сонымен қатар, болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласындағы мақсаттарды жүзеге асыруға арналған арнайы тақырыптық номинация жарияланды. Бұл туған ел номинациясы бойынша сыйақы 1,5 миллион теңге көлемінде белгіленді. Өтінімдер 2017 жылғы 1 қарашаға дейін қабылданады. Толығырақ мағлұмат fpp.kz сайтында.